Kazakta təlimi jaksının təlimgeri jaksı deyken söz bar. Təlimger qiyalı, şükür, tın oylar айта білетін tapır. Tərbiyeye qatısı jımız türlerin der kezinde uyumdastırışı. Balaların onu men soluna dürüst bağıt siltep, jaksı men jamanı saralap, təlim tərbiye berer tərbiyeşi. Degenmen bu mamandık yerleri təlim beruden bölük kızmet babında da türlü tüsinispeuşilikler men jemkorluktun kurbanı boluda. Tәлімгер мектептің тәрбие жұмысына үнемі атсалысып, балаларға қамқор болып жүретін тәрбие мен өнерді үйретуші, үйлестіруші жан. Өйткені тәлімгер балалардың ортасында жүріп, олардың қоғамдық жұмыстарға араласуына, жан-жақты болып өсуіне бірден-бір септігін тигізетін жан. Баланы жеке тұлға етіп тәрбиелеу үшін әрине алдымен тәлімгердің өзінің жеке басы соған сай болуы тиіс. Бұл тұрғыда белгілі орыс педагогы Ушинский былай деген екен. Тәрбиенің қайнар көзі тек адамның жеке басының өнегесіне негізделген. Ешқандай да жарғы да, бағдарлама да оның орнын баса алмайды. Шын туайтына келгенде, тәлімгердің өзі өзгеге үлгі боларлықтай болуы қажет деген сөз. Яғни оның бойынан барлық адамгершілік қасиеттер, мейірімділік, қарапайымдылық, әділдік тағы да басқа табылуы тиіс. Сондықтан тәрбиешінің жеке басына ерекше талаптар жүктеледі. Ерік қайратты күшті, мінезге бай жасөспірімдерді қалыптастыру үшін мұғалімнің жеке басы сол талаптарға сай болуы керек. Бүгінгі таңда мұғалім болу, тәрбиеші, тәлімгер болу оңай жұмыс емес. Басқа ешбір мамандық адамға дәл мұғалімге қойылғандай талаптар қоймайды. Педагогтық қызметтің жетістігін бағалау да өте қиын. Оның сапасы сызықпен өлшеп, әрбір мысқалына дейін таразыға тартатын дүние емес. Қиын мен қызығы, талабы мен жемісі қатар жүретін өз мамандығымыздың бағалағанымыз жөн. Жақсы тәлімгердің болуы мақсатқа жету үшін жұмыс істейтін кез келген адам үшін таптырмас нәрсе. Тәлімгерлер адамдарға өз кәсібінде немесе кәсібінде дамуға және алға басуға көмектеседі. Тәлімгерлік дегеніміз жұмыс орнында, мектепте немесе басқа әлеуметтік ортада адамға қажетті білімді беру және қолдау көрсетудің ұзақ мерзімді процесі. Бұл үлкен білімі, тәжірибесі мен даналығы бар адам, осы тақырыпта аз тәжірибесі бар адам арасына қатынас. Тәлімгерлік қарым-қатынастың маңызды элементтеріне сенім, өзара сыйластық, шекараларды, рөлдер мен жауапкершіліктерді нақты анықтау, қысқа және ұзақ мерзімді мақсатта бірлескен мәселелерді шешу және тиімді бет-бе-бет қатынас кіреді. Кейбір басқа оқытушылық қарым-қатынастардан айырмашылығы тәлімгерлік қарым-қатынаста жас пен үлкендік маңызды емес, тәлімгердің ментіктен үлкен болуы қажет емес, олар тек тақырыпта тәжірибелі, қарым-қатынас ресми немесе бейресми болуы мүмкін. Тәлімгерліктің ресми қарым-қатынасы әдетте жұмыс орнында немесе академиялық жағдайда болады. Онда протекторларды тәлімгерлерге олардың жұмысы немесе академиялық супервайзерлер тағайындайды. Алайда формалды емес тәлімгерлік қарым-қатынас бұл қорғаушының өз тәлімгерін өз таңдауы. Көбіне бейресми тәлімгерлік қарым-қатынас екі адам кездесіп, олардың ортақ қызығушылықтарын анықтаған кезде пайда болады. Содан кейін қарым-қатынас бір адам екіншісіне тыңдау және кеңес беру рөлін ала бастаған жерде дамиды. Бұл кезде тәлімгерлік қарым-қатынас туындайды. Тәлімгер адамның көршісі, бастығы, мұғалімі, туысы, шіркеуден құрдасы, әріптесі немесе жай досы болуы мүмкін. Тәлімгерлік коучингтен өзгеше. Коучинг адамға белгілі бір жұмыс дағдысын дамытуға немесе жетілдіруге көмектессе, тәлімгерлік дегеніміз біреудің мансаптық өсуіне басшылық ету және қолдау үшін қолданылатын үздіксіз кеңес беру үдерісі. Сонымен қатар академиялық нұсқаулық пен тәлімгерліктің айырмашылығы бар. Академиялық нұсқаулық бұл білімді құрылымдық түсіндіру арқылы беру, мысалы бағалана әдістері мен сабақ жоспарларын қолдану. Тәлімгерліктің артықшылықтарының бірі бұл тәлімгер мен тәлімгер арасындағы байланысты қамтитын тәжірибе.